Көрші пәтерден тағы айқай-шу шықты. Тыңдап жатырмын, еркектің дауысынан әйелдің дауысы қаттырақ шығады. Бірін-бірі боқтаған еркек пен әйелдің дауысы подъезді алып барады. Шыдай алмадым. Барып есіктерін қақтым. Өйткені бұл отбасыны танимын. Мұнда көшіп келгендеріне көп бола қойған жоқ. Күйеуінің аты Шалқар, әйелінің аты Ақмарал. 2 баласы бар. Шалқар таксист. Таң атпай жаман Нексиясына мініп қоқайып кетіп бара жатады. Кешке келе жатады. Ақмарал былайша айтқанда домохозайка сияқты 2 баланы қарап аулада жүргені. Байқаймын, жиі ұрсады. Ондай жанжал туған кезде Шалқар қашып біздің үйге келеді. Темекі сұрап тартады. Оны мұны айтып мыжып отырғаны. Әйелінің ашуы басылды ау дегенде ғана үйіне барады. Бірақ бүгінгі дау бұрынғыдан бөлек сияқты. Содан кейін ғой, шыдай алмай есіктерін қаққаным. Есікті Ақмарал ашты. Бұрқылдап сөйлеп жүр. Сүмелек, мені жезөкше көреді екенсің ғой. Төсекте айт бүйт дегендеріңді көшеде танысқан салдақларыңа айт. Соларға бар. Бұ несі, төсекте маған алай жаса, былай жаса дейді. О, сорлы, белің дұрыс жұмыс істемесе, мен кінәлімін бе? Мына бір кітапты алып келіпті, оқы, үйрен дейді. Жасым 35-ке келгенде секс кітап оқып, позаларды үйрену қалыпты маған. Өй бейшара, оданша ақша табудың жолын қарастырсашы деп бір кітапта ашылған есіктен подъезге лақтырып жіберді. Жүр, бауырым. Келінің ашуы басылғанша біздің үйде отыра тұрайық деп Шалқарды үйге шақырдым. Еңкейіп жерде жатқан кітапты алдым. Кітаптың аты төсек ләззаты деп аталады екен. Күліп жібердім. Себебі Шалқар әйелім қанағаттандырмайды. Төсекте кескен томардай жатады да қояды. Өтірік болса да, жыныстық қатынас кезінде ыңырсып, құшақтап, аймаласуды білмейді деп жақында ғана сыра ішіп отырып, бар сырын ақтарып салған. Шамасы, мына кітапты тауып әкеліп, әйеліне оқытпақ болған сияқты. Дау содан шықса керек. Шалқар екеуміз аулаға шығып темекі тұтаттық. Өткенде айтып едім ғой. Төсекте әйеліме қанағаттанбаймын деп. Әйтейік бүйтейік десем, оны қайдан білесің? Біреумен жатып жүрген секілдісің ғой деп тап береді. Жаңа естідіңіз ғой. Мен жезөкше емеспін дейді. Мына бір кітапты таныстарымның үйінен алып келіп, осыны оқышы, бәлкім, төсектегі қарым-қатынасымыз түзелетін шығар десем, шу шығарды деп Шалқан нәли сөйледі. Білмеймін не істерімді. Расында жезөкшелерге барып, құмарымда анда-санда тарқатып тұрсам ба екен? Әлде төсектің қыр-сырын жетік білетін бір көңілдес ұстау керек пе? Бұлай жүре беруге болмас деді тағы ол. Үндеген жоқпын. Өзге отбасының жыныстық қарым-қатынасы жайында не айтуға болады? Білмедім. Тек Шалқар белгілеп қойған кітаптың беттерін парақтап көз жүгірттім. Мынадай жолдарды оқыдым. Кез келген әйел өз ер азаматын жүрегімен барынша сүйетін болса, ол оны жыныстық тұрғыдан да бақытты ете алуға тырысуы тиіс. Өйткені өмір бір бағытта жүретін көше емес. Бұл екеуара келісіп, жыныстық өмірді қызықты да тартымды етудің жолдары. Жыныстық қатынасты сәтті аяқтай алмаған еркекке сен еркек емессің дегеннен ауыр сөз жоқ. Бұл ер азаматтың сізге енді қайтып бар ынтасын салып жыныстық қатынасқа баруына кедергі болады да тұрады. Мұндай қателіктен аулақ болғандарыңыз абзал. Тіпті мұндай балағаттаулар мен басқа да жыныстық қатынасқа кері пікірлер бірте-бірте жігітті белсіздікке әкеледі. Сондықтан жыныстық қатынастың өте нәзік психологиясы бізден бір-біріміздің көңілдерімізге кірбің түсірмейтіндей іс-әрекет етуді талап етеді. Адамдар арасындағы сексуалдық сауатсыздық, төсек ләззатындағы мәдениетсіздік қауышудың кейбір жақтары таза емес деген ойды көкейімізге ұялатқан. Ол жөнде жұбайлар арасында ашық айтып, пікір алысу бұл тәсілді, немесе әдетті кімнен көріп, үйреніп жүрсің деген күдікті сауалдың тууынан қашқандықтан жиі бола бермейтіні рас. Олар өздерінің жыныстық талап-тілектері жөнінде бір-біріне айтудан тіпті қорқады да. Өйткені бірін-бірі кінәлап, тіпті ара қатынастары бұзылуы мүмкін деп ойлайды. Бір-біріңізге төсек ләззатында көмектесуге тырысыңыздар, себебі төсек ләззатына құлаш ұру екеудің тірлігі. Сондықтан тек қана еркек немесе әйел осы істі басынан аяғына дейін атқарып шығуы керек деп ойлау тым қате.
Сіздер бір-біріңізді қанаттандырып, құштарлықтарыңызды қоздырып, бірге қанағат табуға, құшырларыңызды қандыруға тиіссіздер. Сіздің еріңіздің сізге төсек тоятын сыйлай алмауының бірнеше себептері болуы мүмкін. Мүмкін, бұл оның кінәсінен немесе екеуіңіздің де кінәңізден болуы мүмкін. Бірақ қалай дегенде де сіз ғана бұл жағдайға ықпал ете аласыз. Әйелдің кескен томардай серейіп жатпай, еркектің қимылдарына өзі де жауап беріп, оның аспабына қарсы өзінің асыл тұңғиығын тосып, қарсы қимылдармен көмектескені жөн. Кейбір әйелдер аяқтарын көсілтіп, өзінің кәусар бұлағына еркек ұлы мүшесін бойлата кіргісе болды деп ойлайды. Қайталап айтамын, бөкселеріңізбен адуынды жұмыс істеп, еркектің аспабына өзіңіздің асыл тұңғиығыңызды тоса қимылдауыңыз қажет. Егер де әйел мұндай қимылдарды ұят санаса, қимылдамастан төсекте тыныш жатса, онда жыныстық қауышудың әншейін жұбайлық борыш ретінде ғана болғаны. Және ертеме кешпе, еріңіздің сізбен жасалатын қауышудан тоят ала алмағандықтан, басқа жерден ләззат іздеуіне сара жолды салып беруіңіз мүмкін, тіпті ол өзге әйелге кетіп қалуы да ықтимал. Сондықтан төсекте тоят алу шеберлігін меңгере білу ер адамның сүйіспеншілігін еселеп арттырып, оны өз жаныңызда ұстаудың бірден-бір көзі болып табылады. Сол себепті көрпе асты ойынын өзгертіп, өзіңіздің жұбайыңызды құшақтап, аяқтарыңызды айқастырып, оның ырғағына қарай қимылдасаңыз, жаныңыз жай тауып, керемет ләззаттанып, рахат шыңының ұшар басына шығасыз. Төсек лаззаты осылай дейді. Мұндай дәлелді дүниеге ешкім дау айта қоймас. Қажет кітап. Расында, қуаты сыртқа теуіп тұрған еркектердің жарынан немесе сүйгенінен неге теріс айналып, өзгеге ынтық болатыны түсінікті болды. Әйелдің кінәсі. Егер де әйел төсекте күйеуінің ыңғайына жығылып, оның ләззат алуына, өзінің де ләззат алуына жағдай жасаса, ешқандай еркектің бөтен қатынға бармасы анық. Ерлан кішкентай ауылда дүниеге келді. Әкесі ерте қайтыс болып, анасы оны жалғыз өзі өсірді. Таң атпай тұрып, сиыр сауып, кешке дейін жұмыс істейтін анасының шаршаған жүзін көріп өскен Ерлан ерте есейді. Ол бала кезінен-ақ мен анамды қиналтпаймын деп өзіне уәде берді. Мектепте ол үздік оқушы болған жоқ, бірақ тынымсыз еді. Сабақтан кейін біреудің отынын жарып, біреудің малын бағып, азын-аулақ ақша табатын. Қаладан келген балалардың жаңа киімін көріп, кейде іштей қыжылдаса да, ол ешқашан анасына шағымданбады. Мектеп бітірген соң қалаға оқуға түсті. Алғашқы жылдар өте ауыр болды. Жатақхана жетіспейтін ақша, кейде аш жүрген күндер бір сәтте бәрін тастап, ауылға қайтқысы да келді. Бірақ анасының «Шыда, балам. Қиындық уақытша, ал білім өмірлік» деген сөзі оны тоқтататын. Ерлан түнде жүк тасып, күндіз оқыды. Кейде шаршағаннан аудиторияда ұйықтап та қалатын. Бірақ ол берілмеді. Жылдар өтті. Ол диплом алды, жұмысқа тұрды. Алғашқы жалақысын алған күні анасына жылы пальто берді. Анасы сол күні үнсіз ғана жылап отырды. Маманың подругасы бар, Гос дейді, полковник. Бір күні кафеге кездесіп келгенбіз, мама мен және подругасы Самен қызың бар ма деп сұрады. Жоқ деп едім, жимейіп қалды. Бір күні қонаққа келді бізге, мен душта болғам, есікті ашып қалды. Сол кезде перде болмады, менікі болса 17 сім, ені 3 сім, жалпақ. Енді соны көріп тұрып қалды. 10 секундқа сол кезде тұрып тұрған қатты боп, қалайсыз деп едім, жақсы деп бетіме қарап, жимейіп есікті жауып қалды. Ол кісі 51-де еді, арық фигурасы, мощный бойдақ, тем более потом кеш. Асында маған қарай берді. Қызын бар ма деп тағы сұрап, жоқ деп едім, деп қарап көзін қысты. Шыны керек, уже түн болғанда мен өзімнің бөлмемде жатқам, сағат 2 шамасында есікті ашып кірді. Маған сөйтіп айттым, жаныма жатасыз ба деп. Я деп келді. Сразу жатқан кезде қотақ тұрды. Қатты сіккім келетін, шыны керек. Артынан құшақтап жаттым. Трусимен болған, қолыммен уқалап жаты. Қатты екен, жалпақ екен деп қолыммен уқалап кетті. Сразу айттым, ауызға алшы деп. Сразу түсті. Аузына алғанда кайф болдым. Аузына до конца тығып жіберді. Сразу қызу тұрғанда шешіндіріп алдым. Амына тақадым. Қотақты екі аяғын мойныма асып жібердім. Тықшы маған жаным деп айтты. Тығып жібергенде, ойбай мама деп кетті. Сөйтіп сүйісіп, ыңғырмашы дедім, бірақ до конца тықшы жаным, өтінем сенен деп еді. До конца тықтым. Іші тар, ешей иісі де өте қатты қоздырды. Сөйтіп 40 минут сіктім. Ама былқылдап кетті. Сүртіп алып тағайдап жаттым. 40 минуттың ішінде 5 рет жіберіп қойды. Мен болсам ішіне ағызып тастадым. Көп жақты прям. Батам айттым, тағы сіккім кеп тұр деп. Жаным деп тағы 5 минуттан соң сіктім. Уже екінші палка. Ұзақ болды, шамамен 1 сағат.
сол ұрып жатқанда, 2-3 рет есінен танып салатын бірақ қаты сігіп келгені соншама тоқтамай ұрдым. Сөйтіп алысып болған соң тұрайық десем аяғым істемей тұр деп айтты. Жаным сен мықтысың, мені бұлай ешкім сіккен жоқ деп сүйісіп кетті. Кейін тағы бір палка кетті. Сосын әрен тұрып аяқтары жыбырлап кетті. Басқа болмеге. Уақыт өте кездесіп тұрдық, мен жасым 23-те. Батон күйеуге шықты, бірақ арасында мені іздеп келеді. Менің балапаным қайда деп мен де сағынам, себеп сол кісі секілді маған сорып беріп тұрмайтын. Бірақ осы уақытта тоқтаттым, себеп байы біліп қойды. Амал қанша жарайды деп қош айтыстық. Өзім бір күні Ерланға ауылдан хабар келді. Анасы ауырып қалыпты. Сол сәтте ақ ол бәрін тастап туған жеріне асықты. Қаладағы жұмыс, жиналыстар, жоспарлар бәрі екінші орынға сырғыды. Пойыз терезесінен сыртқа қарап отырып, ол бір ғана ойды қайталай берді. Тек кешікпесем екен ауылға келгенде үй баяғы қалпында екен. Ескі қақпа, аулада тұрған алма ағашы, есік алдындағы орындық. Бірақ анасының жүзі бұрынғыдай емес еді. Шаршаңқы, әлсіз. Ерлан анасының қолын ұстап отырып, алғаш рет көз жасын жасырмады. Балам, уайымдама деді анасы ақырын ғана. Мен сенің адам болғаныңды көрдім, сол маған жетеді. Сол күндері Ерлан анасының жанынан бір елі ажырамады. Дәрігерге апарып, өзі тамақ жасап, түнде қасында отырды. Бұрын балалық шағында анасы оған қалай қараса, енді ол дәл солай анасына қамқор болды. Өмірдің заңдылығы да осы еді. Бірнеше айдан кейін анасының жағдайы біртіндеп түзеле бастады. Сол кезде Ерлан шешім қабылдады. Қалаға бір жола кетпей, ауыл мен қала арасын байланыстырып жұмыс істеу. Ол ауылда шағын шеберхана ашты, жастарды жұмысқа алды. Көп ұзамай ауылда жұмыссыз жүрген бірнеше жігіт табыс таба бастады. Адамдар Ерланды құрметтейтін болды. Бірақ ол ешқашан өзін биік қоймады. Мен тек анамның еңбегін ақтауға тырыстым дейтін ол. Кешкісін анасы ауладағы орындықта отырып, аспанға қараушы еді. Балам, деді бір күні, адам баласына ең керек нәрсе жүрегінің тыныштығы екен. Кезекті біреуін баяндап берейін. Бірнеше жыл бұрынғы оқиға еді. Сол кездегі бастығым Жәрмен алыс ауданға сапарға жіберді. Жаныма өзі ерсе, шалды тағы біраз әурелесем бе деген ойымда болып еді. Алайда немересінің шілдеханасынан босамайтынын айтып, жаныма шаруашылық, қоймаларға жауап береді. Қысқасы, меңгерушісі Асланды ілестіріп жіберді. Оның үстіне көлік айдауға ептірек сол кісі болатын. Аузынан анекдоты құрғамайтын ақжарқын Аслан ергеніне де қуанып қалдым. Ішім пыспайтын болды. Бар ойым төсек ләззатынан босамайтын азғын әйел емеспін. Әңгіме арасында дарақлана күліп отырып, жанымдағы адамды түртіп немесе иығынан, санынан сабалайтын жаман әдетім бар. Қалыптасқан әдет, әдейі жасамаймын. Өте күлкілі анекдоттан соң шегім түйіліп күлгенде, Асланның санынан сабалап отырып, саусақтарымның екі бұтының ортасына тиіп кетпесі бар ма? Мүмкін мен емес, саусақтарым сұмырай. Мүшесіне әйелдің саусағы абайсызда тиіп кетсе, өзге еркектер қайтуы мүмкін. Елемегендей болғанмен іші қылпылдап, қызарақтап, әңгімені өзге арнаға бұратындары да болады. Ал Асланда ешқашан жасырын ой болмайды, не ойлады, сыртына шығара салады. Ойбай, тасағым. Өзге әйелдердей ұялып, қызарақтап қалу менде де жоқ. Жарып жіберердей ұрмаған шығармын. Саусақ ұшы тигенге жарылатын ол неғылған тасақ. Маңдайына жел тимеген тасақ. Болды. Әңгіменің арнасы күрт өзгеріп көттен бір шықты. Өзі ақ көңіл ақ жарқын көрінгенімен бір басынан жетіліп артылар сұмдығы да мол екен. Кеңсеге келген практикант қыздың емшегінен қысып көргеннен бастап, қоймада жүрген еден жуушы Сәлимамен болған жыныстық қатынасына дейін айтып бергенде таң қалдым. Адам аласы ішінде дегені осы шығар. Қыздымен бастық Жәрменмен болғанымды айтқым келді де, тілімді тістей қойдым. Алдыңғы аптада ғана бастығымызды жұмыстағы есепші қыз екеуін жалдамалы пәтерге апарып тастағанын айта бергенде ақ, ішімді қызғаныш тырнап өткендей болды. Жәрменді қызғанғаннан емес ау, есепші қыздың аяқтары ұзын еді. Іштей өзіммен салыстырып өттім. Асланның аузы жабылар емес. Эротикалық әңгімелерді майын тамыза отырып айтады, шіркін. Порнографиялық кинолардың еріксіз қоздыратыны секілді, эротикалық әңгімеде адамды бей-жай қалдырмайды екен. Екеумізге де дәл қазір ненің жетіспей келе жатқанын ұғынғандаймыз.
Жол бойындағы дәмханалардың біріне тоқтай беріп, қонақ үйі бар екенін көрген ол. Жол қашық, аздап тынығып алайық деді. Блок Джука. Көңілдестерім. Әріптесім Аслан ауылдық жердегі қонақ үйде бары 3 бөлме екен, оның екеуінің бос емес екені екеумізге де жақсы сылтау болды. Бір-бірімізге тікелей айта алмай келе жатқанымызға бұл да бір септігін тигізді. Кәдімгі қазақы бөлме, кілемнің үстіне төсек жиналған. Қонақ үй күтушісі таза жаялықтармен қоса, ішіне шөміш салынған бір шелек жылы суды да ала кіріп, жерге қоя салды. Қарапайым күтушісінің өзі айтқызбай бәрін ұғатын психологқа айналған. Ұят деген ұяң пендеге бұрышқа барып ойлана тұр дедік те, шаруамызға кірісіп кеттік. Кілемнің үстінде төсек салмай-ақ арпалыса кеттік. Тірлігін тездетіп бастап болмай адамды жындандыратын жаман әдеті бар екен Асланның. Жолдың мына шетімен, біресе ана шетімен орағытып, орнында тұрмай әбден жыныма тиіп болды. Оның ондай еркелігін көтеретін жүйкем әлсіздеу еді. Тізгінді қолға өзім алдым. Шаба жөнелдім, оған да керегі сол болды. Машинаның рөлінде отырып шаршап келе жатыр едім, жақсы болды ғой, жымыңдап қояды. Иә, бәрі жақсы болды, тек төсек салынбаған кілемнің тіземді қажап тастағаны болмаса. Есік алдындағы легенге шелектегі жылы судан құйып жуынып алдық та, жолға кері шығып кеттік. Алыс аудандағы жиналысқа да үлгердік. Ауыл әкімнің орынбасарының қарашығы өзіне бағынбай, анда-санда тіземе қарай тайғанақтап кете бергенін де сездім. Бірақ онымен болғам жоқ, әрине. Бұл оқиға менің өз басымнан өткен болатын. Үйленгеніме 9 жылдай өтті. Қайын атам әйелім 1 жасқа толған уақытында қайтыс болған. Енем ол кезде не бары 30 жаста екен. Қазір жасы 58-де. Өмірдің ағы мен қарасын, тартысында, қапсында көргендіктен бетін әжім басқан. Орта бойлы 165 сым шамасында. Жүзінде қарттық пен қаттылық белгісі бар әйел. Ол туралы артық ойым болмайтын. Тек сол күні, осыдан 2 жыл бұрын, Алматыға жұмыс бабымен барғам. Ала сумкаға бір марқаның етін артып алып, жолай дүкенге соғып тәтті заттар мен тортын алдым да қайын жұртқа тартып отырдым. Қайнағам ол кезде вахтада жұмыс жасайтын. 2 балдызым да Семейде оқуда. Енем үйде жалғыз. Үйге келіп есік қақтым. Қуықтай ғана ір бөлмелі үй. Кухня, зал. Туалет, ваннасы бір бөлме. Есікті енем ашты, аздап мас сияқты көрінді. Үй ушу. Құрдастар екен. Енем үстінде халат киген. Етегі тізесіне жетпейді. Ақсандары жалтырап тұр. Кіре сала амандық білісіп, дастарханға жайғастым. Ырду-дырду әңгіме. Аздап тамақтанып кешке келемін деп шығып кеттім. 2 сағаттан соң қайта келсем қонақтар жиналып кетуге қам жасап жатыр екен. Енем екеуміз етті бұтарлап, тұздап балконға жайып қойдық. Енем туалетке кіріп кеткен болатын. Кухняға өтіп бара жатқанда бір ыңырсу естігендей болып жақындап едім, иә расымен де. Жай құлақ түріп тыңдағаным сол еді, аспабым айқайлап шыға келді. Кенет тамағын кенеп хым деп артынша терең дем алып жатты да, унитаздың суын ағызып дауысын естіртпей тастады. Мен әрі өтіп кеттім. Шыққан соң бірден төсек салып жата тұрамын деп жатып қалды. Мен диванға қисая кеттім. Ұйықтап кетіппіз. Түн іші сықырдан ояндым. Енем қараңғы бөлме ішінде қолында телефонның әлсіз жарығымен шкафты ақтарып жатыр. Сөйтсем үстіне жұқа халат алып көз алдымда шешініп ауыстыра бастады. Жарық әлсіз болса да анық көре алатындай еді. Қос емшегі салбырап кеткен, бұтында ақ труси. Үстіне жұқа ілгекті көйлекше киді. Ер кезде теріс айналып іш киімін шешті де орнына қара түстісін киді. Шешіп тоңқайғанда әппақ көті еріксіз ләззат беріп, айғырым айқайлап шап дегендей басын әлсін көтереді. Демім тамағымда қысылып әрең шығады. Бар аяғы 1 минутта көрініс аяқталып, енем орнына жата кетті. Жүзін маған бұрып телефоннан бір нәрсе қарап бастағандай. Әуеліде не қарап жатырғанын ұқпасам да, артынша қолымен көрпенің үйкелісін анық естіп бір нәрсе бүлдіріп жатқанын ұға қойдым. Бір сәтте шалқалай жатып, бөлмеде менің барымды ұмытқандай клиторын жылдам сипалай бастады. Мені ұмытты ма әлде бар екенімді қыстырмады ма, саусақтарын күн тимесіне кіргізіп, шығарып шылпылдаған дауысын үдетіп барады.
Көрпесін айқара ашып, ыңырси жөнелді. Сол сәтте мен де атып тұрып, мама не болды деп өтірік білмегендей дереу фонарик жағып қалдым. Телефон фонаригі менде дауыс жабатынды 2 рет бассаң қосыла қоятын. Бар байлығын байқап та үлгердім. Енем сасқалақтай көрпесін жауып, көрпе астында іш киімін киіп жатыр. Ой, кешіріңіз дедім де қайта отыра кеттім. Енем үнсіз. Бір сәт бойыма күш жинап үстіне отыра кеткім келген. Духы жетпеді. Содан кейін ояумын. Енем ұйықтаған сияқты. Телефон экран жарығын қосып қарап едім, көрпесі сәл ашылған екен. Сөндіріп төменге түстім де арт жағына жаймен жақындап қатарласа жата кеттім. Қолымды бел тұсына апарып, іш киім бойымен төмен жылжытып келемін. Күн тимесіне жеткенде сәл кідіріп қайта мыжа түстім. Енемнің демалысы өзгеріп, ләззат ала бастады. Ояу екен. Үндемеді, мен де жалғастыра бердім. Іш киімін шештім де арт жағынан күн тимесіне сұғып алдым. Дауысы баж ете қалды. Жалғастыра бердім. Солай бірнеше минутта бітіріп, орныма барып жатып қалдым. Ертесіне таңертең ол да үнсіз, мен де үнсіз шай ішіп, мен шаруаммен шығып кеттім. Жұмысым кеш бітіп, шыққаннан кейін бірнеше сыра іштім де үйге келсем енем отыр удаймас. Ой, біраз мұңын айтты. Мында жазу мүмкін емес. Ең керегі соңғы бірнеше жыл еркек көрмегені. Жиі мастурбациямен сол үшін айналысатыны. Кейде өзін өзі басқара алмай кететіні жайлы айтты. Мен тыңдап отырдым да. Аймалап кеттім. Тағы да үнсіздік. Үнсіз жанасу, үнсіз аймаласу. Екі аяғын көтеріп қойып үстінде біраз итердім. Сыраның буымен бітіріп болмай жатырмын. Кенет поза ауыстырып ол үстіме отырып шапты келіп. Ой, бөлек енді шабысы. Бірнеше рет бітірді ол. Дауысы ыңқылы жағып барады. Тоң қайтып қойып сіге бастадым. Жұлқына итерем, ыңқылдаған сайын жұлқына түсем. Ақ тер, көк теріміз шықты. Бір кезде 4 тағанға тұрғыздым да көтінің сызығы бойымен үйкелеп жатырмын. 2 тасым күн тимесіне тиген сайын ыңырсиді келіп. Бір кезде көтінің тесігіне ұшын апарып едім. Аяғымнан кейін итерді. Тек ұшын ғана саламын деп ұшын кіргізіп шығарып отырып бір кезде жартысына дейін тығып жібердім. Деп өліп барады. Шап тұсымнан кейін итере береді. Сол тұрған жерінен етбетімен жатқыздым да түбіне дейін тығып жібердім. Армансыз айқайлатып 10 минуттай сігіп бітірдім. Ол бірден туалетке жүгірді. Мен де бірге кіріп айғырымды жуып алдым. Тышып қояйын деп әрең шыдаған екен. Унитазда отырып маған жәбірлене қарады. Не істедік дегендей. Сол түні бір қайталап, таңертең жолға шығарда бір қайталадым да кетіп қалдым. Содан бері 2 жылдай уақыт өтті. Бәрі сол түнде қалды. Ол туралы сөйлескенде жоқпыз. Одан кейін ниеттенгенде жоқпыз. Оңаша қалып көрмедік. Оңаша қалсақ мүмкін шыдап тұра алмаспыз. Бірақ қайталап көру ойда жоқ. Кезекті біреуін баяндап берейін. Бірнеше жыл бұрынғы оқиға еді. Сол кездегі бастығым Жәрмен алыс ауданға сапарға жіберді. Жаныма өзі ерсе, шалды тағы біраз әурелесем бе деген ойымда болып еді. Алайда немересінің шілдеханасынан босамайтынын айтып, жаныма шаруашылық, қоймаларға жауап береді. Қысқасы, меңгерушісі Асланды ілестіріп жіберді. Оның үстіне көлік айдауға ептірек сол кісі болатын. Аузынан анекдоты құрғамайтын ақжарқын Аслан ергеніне де қуанып қалдым. Ішім пыспайтын болды. Бар ойым төсек ләззатынан босамайтын азғына ел емеспін. Әңгіме арасында дарақлана күліп отырып, жанымдағы адамды түртіп немесе иығынан, санынан сабалайтын жаман әдетім бар. Қалыптасқан әдет, әдейі жасамаймын. Өте күлкілі анекдоттан соң шегім түйіліп күлгенде, Асланның санынан сабалап отырып, саусақтарымның 2 бұтының ортасына тиіп кетпесі бар ма? Мүмкін мен емес, саусақтарым сұмырай. Мүшесіне әйелдің саусағы абайсызда тиіп кетсе өзге еркектер қайтуы мүмкін. Елемегендей болғанмен іші қылпылдап, қызарақтап әңгімені өзге арнаға бұратындары да болады. Ал Асланда ешқашан жасырын ой болмайды, не ойлады, сыртына шығара салады. Ойбай, тасағым. Өзге әйелдердей ұялып, қызарақтап қалу менде де жоқ. Жарып жіберердей ұрмаған шығармын. Саусақ ұшы тигенге жарылатын ол неғылған тасақ.
Маңдайына жел тимеген тасақ. Болды. Әңгіменің арнасы күрт өзгеріп көттен бір шықты. Өзі ақ көңіл ақ жарқын көрінгенімен бір басынан жетіліп артылар сұмдығы да мол екен. Кеңсеге келген практикант қыздың емшегінен қысып көргеннен бастап қоймада жүрген еден жуушы Сәлимамен болған жыныстық қатынасына дейін айтып бергенде таң қалдым. Адам аласы ішінде дегені осы шығар. Қыздымен бастық жәрменмен болғанымды айтқым келді де, тілімді тістей қойдым. Алдыңғы аптада ғана бастығымызды жұмыстағы есепші қыз екеуін жалдамалы пәтерге апарып тастағанын айта бергенде ақ, ішімді қызғаныш тырнап өткендей болды. Жәрменді қызғанғаннан емес-ау, есепші қыздың аяқтары ұзын еді. Іштей өзіммен салыстырып өттім. Асланның аузы жабылар емес. Эротикалық әңгімелерді майын тамыза отырып айтады, шіркін. Порнографиялық кинолардың еріксіз қоздыратыны секілді, эротикалық әңгімеде адамды бей-жай қалдырмайды екен. Екеумізге де дәл қазір ненің жетіспей келе жатқанын ұғынғандаймыз. Жол бойындағы дәмханалардың біріне тоқтай беріп, қонақ үйі бар екенін көрген ол. Жол қашық, аздап тынығып алайық деді. Блок Джука. Көңілдестерім. Әріптесім Аслан ауылдық жердегі қонақ үйде бары 3 бөлме екен, оның екеуінің бос емес екені екеумізге де жақсы сылтау болды. Бір-бірімізге тікелей айта алмай келе жатқанымызға бұл да бір септігін тигізді. Кәдімгі қазақы бөлме, кілемнің үстіне төсек жиналған. Қонақ үй күтушісі таза жаялықтармен қоса, ішіне шөміш салынған бір шелек жылы суды да ала кіріп, жерге қоя салды. Қарапайым күтушісінің өзі айтқызбай бәрін ұғатын психологқа айналған. Ұят деген ұяң пендеге боршқа барып ойлана тұр дедік те, шаруамызға кірісіп кеттік. Кілемнің үстінде төсек салмай-ақ арпалыса кеттік. Тірлігін тездетіп бастап болмай адамды жындандыратын жаман әдеті бар екен Асланның. Жолдың мына шетімен, біресе ана шетімен орағытып, орнында тұрмай әбден жыныма тиіп болды. Оның ондай еркелігін көтеретін жүйкем әлсіздеуі. Тізгінді қолға өзім алдым. Шаба жөнелдім, оған да керегі сол болды. Машинаның рөлінде отырып шаршап келе жатыр едім, жақсы болды ғой, жымыңдап қояды. Иә, бәрі жақсы болды, тек төсек салынбаған кілемнің тіземді қажап тастағаны болмаса. Есік алдындағы легенге шелектегі жылы судан құйып жуынып алдық та, жолға кері шығып кеттік. Алыс аудандағы жиналысқа да үлгердік. Ауыл әкімнің орынбасарының қарашығы өзіне бағынбай, анда-санда тіземе қарай тайғанақтап кете бергенін де сездім. Бірақ онымен болғам жоқ, әрине. Бұл оқиға менің өз басымнан өткен болатын. Үйленгеніме 9 жылдай өтті. Қайын атам әйелім 1 жасқа толған уақытында қайтыс болған. Енем ол кезде не бары 30 жаста екен. Қазір жасы 58-де. Өмірдің ағы мен қарасын, тартысында, қапсында көргендіктен бетін әжім басқан. Орта бойлы 165 сым шамасында. Жүзінде қарттық пен қаттылық белгісі бар әйел. Ол туралы артық ойым болмайтын. Тек сол күні. Осыдан 2 жыл бұрын. Алматыға жұмыс бабымен барғам. Ала сумкаға бір марқаның етін артып алып, жолай дүкенге соғып тәтті заттар мен тортын алдым да қайын жұртқа тартып отырдым. Қайнағам ол кезде вахтада жұмыс жасайтын. 2 балдызым да Семейде оқуда. Енем үйде жалғыз. Үйге келіп есік қақтым. Қуықтай ғана ір бөлмелі үй. Кухня, зал. Туалет, ваннасы бір бөлме. Есікті енем ашты, аздап мас сияқты көрінді. Үй ушу. Құрдастар екен. Енем үстінде халат киген. Етегі тізесіне жетпейді. Ақсандары жалтырап тұр. Кіре сала амандық білісіп, дастарханға жайғастым. Ырду-дырду әңгіме. Аздап тамақтанып кешке келемін деп шығып кеттім. 2 сағаттан соң қайта келсем қонақтар жиналып кетуге қам жасап жатыр екен. Енем екеуміз етті бұтарлап, тұздап балконға жайып қойдық. Енем туалетке кіріп кеткен болатын. Кухняға өтіп бара жатқанда бір ыңырсу естігендей болып жақындап едім, иә расымен. Жай құлақ түріп тыңдағаным сол еді, аспабым айқайлап шыға келді. Кенет тамағын кенеп хым деп артынша терең дем алып жатты да, унитаздың суын ағызып дауысын естіртпей тастады. Мен әрі өтіп кеттім. Шыққан соң бірден төсек салып жата тұрамын деп жатып қалды. Мен диванға қисая кеттім. Ұйықтап кетіппіз. Түн іші сықырдан ояндым.
Енем қараңғы бөлме ішінде қолында телефонның әлсіз жарығымен шкафты ақтарып жатыр. Сөйтсем үстіне жұқа халат алып көз алдымда шешініп ауыстыра бастады. Жарық әлсіз болса да анық көре алатындай еді. Қос емшегі салбырап кеткен, бұтында ақ труси. Үстіне жұқа ілгекті көйлекше киді. Ер кезде теріс айналып іш киімін шешті де орнына қара түстісін киді. Шешіп тоңқайғанда әппақ көті еріксіз ләззат беріп, айғырым айқайлап шап дегендей басын әлсін көтереді. Демім тамағымда қысылып әрең шығады. Бар аяғы 1 минутта көрініс аяқталып, енем орнына жата кетті. Жүзін маған бұрып телефоннан бір нәрсе қарап бастағандай. Әуеліде не қарап жатырғанын ұқпасам да, артынша қолымен көрпенің үйкелісін анық естіп бір нәрсе бүлдіріп жатқанын ұға қойдым. Бір сәтте шалқалай жатып, бөлмеде менің барымды ұмытқандай клиторын жылдам сипалай бастады. Мені ұмытты ма әлде бар екенімді қыстырмады ма, саусақтарын күн тимесіне кіргізіп, шығарып шылпылдаған дауысын үдетіп барады. Көрпесін айқара ашып, ыңырси жөнелді. Сол сәтте менде атып тұрып, мама не болды деп өтірік білмегендей дереу фонарик жағып қалдым. Телефон фонаригі менде дауыс шабатынды 2 рет бассаң қосыла қоятын. Бар байлығын байқап та үлгердім. Енем сасқалақтай көрпесін жауып, көрпе астында іш киімін киіп жатыр. Ой, кешіріңіз дедім де қайта отыра кеттім. Енем үнсіз. Бір сәт бойыма күш жинап үстіне отыра кеткім келген. Духы жетпеді. Содан кейін ояумын. Енем ұйықтаған сияқты. Телефон экран жарығын қосып қарап едім, көрпесі сәл ашылған екен. Сөндіріп төменге түстім де арт жағына жаймен жақындап қатарласа жата кеттім. Қолымды бел тұсына апарып, іш киім бойымен төмен жылжытып келемін. Күн тимесіне жеткенде сәл кідіріп қайта мыжа түстім. Енемнің демалысы өзгеріп, ләззат ала бастады. Ояу екен. Үндемеді, мен де жалғастыра бердім. Іш киімін шештім де арт жағынан күн тимесіне сұғып алдым. Дауысы баж ете қалды. Жалғастыра бердім. Солай бірнеше минутта бітіріп, орныма барып жатып қалдым. Ертесіне таңертең ол да үнсіз, мен де үнсіз шай ішіп, мен шаруаммен шығып кеттім. Жұмысым кеш бітіп, шыққаннан кейін бірнеше сыра іштім де үйге келсем енем отыр удай мас. Ой, біраз мұңын айтты. Мында жазу мүмкін емес. Ең керегі соңғы бірнеше жыл еркек көрмегені. Жиі мастурбациямен сол үшін айналысатыны. Кейде өзін өзі басқара алмай кететіні жайлы айтты. Мен тыңдап отырдым да. Аймалап кеттім. Тағы да үнсіздік. Үнсіз жанасу, үнсіз аймаласу. Екі аяғын көтеріп қойып үстінде біраз итердім. Сыраның буымен бітіріп болмай жатырмын. Кенет поза ауыстырып ол үстіме отырып шапты келіп. Ой, бөлек енді шабысы. Бірнеше рет бітірді ол. Дауысы ыңқылы жағып барады. Тоңқайтып қойып сіге бастадым. Жұлқына итерем, ыңқылдаған сайын жұлқына түсем. Ақ тер, көк теріміз шықты. Бір кезде 4 тағанға тұрғыздым да көтінің сызығы бойымен үйкелеп жатырмын. 2 тасым күн тимесіне тиген сайын ыңырсиді келіп. Бір кезде көтінің тесігіне ұшын апарып едім. Аяғымнан кейін итерді. Тек ұшын ғана саламын деп ұшын кіргізіп шығарып отырып бір кезде жартысына дейін тығып жібердім. Деп өліп барады. Шап тұсымнан кейін итере береді. Сол тұрған жерінен етбетімен жатқыздым да түбіне дейін тығып жібердім. Армансыз айқайлатып 10 минуттай сігіп бітірдім. Ол бірден туалетке жүгірді. Мен де бірге кіріп айғырымды жуып алдым. Тішіп қояйын деп әрең шыдаған екен. Унитазда отырып маған жәбірлене қарады. Не істедік дегендей. Сол түні бір қайталап, таңертең жолға шығарда бір қайталадым да кетіп қалдым. Содан бері 2 жылдай уақыт өтті. Бәрі сол түнде қалды. Ол туралы сөйлескенде жоқпыз. Одан кейін ниеттенгенде жоқпыз. Оңаша қалып көрмедік. Оңаша қалсақ мүмкін шыдап тұра алмаспыз. Бірақ қайталап көру ойда жоқ.